Ишгал әтілген Қырымда Кереч боғазында көпірінің демир-йол кемерінің құрувы бұ афта башланды. Құрушылар оны Яладама тереклемеге йөкледі. Бұны жүшқұнлықнен Русия матбуат васталары білдіре. Августның 28-ден ишгалчилер Кереч боғазында кемелерінің қатынавыны 72 сатке ясақлады. Бұл сынарлавлар Деніз ақы бойынша БМТ бейінімесіне терс келе. Дейлер вақтынша ишгал етілген территорияларының мәселелерінден Украина зерлегінде. Ишгалчилерінің құрған көпірі Украина азақ лиманларыны океан кемелерінден кесер. Кемелерінің өлчілеріне айт яны талапларға кечкен сене Мариуполь лиманына кірген 144 кеме уймай жақ. Кемелерінің умуми миғдарындан 23%-дадыр. Бұның еле лиманның юқ қайта ішлевлерінің 43%-ы панамаксларының пайына келе. Русия бұтын халқара сенетлеріні боза. БМТ бейінемесінден башынап, Деніз ақы бойынша бейінемеге қадар. Русия Федерациясының бұ қарарында яны бір шек көрмейім. Чүнке бұ халқара ұқыға реагет әтмеген веуіні қаба сөретті бозанты жавуз. Мемлекетнің әрекетідір. Менімче, ирк әвеля Русияге басқа аляқасыны тар әтмек керекміз. Кереч боғазының қапатылмасына айыт бұтын дәлелеріні топлап, халқара мәкемелер үшін ұқық ең негізіні тәшкіл әтмелеміз.